6 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Bir haftadan beri bizi sağınıp kaldınlar mı? Biz de senlerdi sağındık. Еліман, sen könde yuxtar alına ертегі тыңдан ағағанды жақсы көресің бе? Ya, anama ертегі айтып берші деп өтінемін. Ол көптеген ертегілерді біледі. Ал кешке жиналғанда көптеген ертегілерді айтып бередім. Мен де ертегі тыңдағанды қатты жақсы көремін. Бірақ әлі күнге дейін Мыстан Кемпір туралы ертегіні естісеп, қорқып кетемін. Несіне қорқасың? Мыстан Кемпір соңында бәрібір жеңіліп қалды емес пе? Бірақ оның түрі қорқынышты ғой. Korkma, men сияқты батыр жігіттер, sen сияқты қыздарды әрдайым қорғаштап жүреміз. Рахмет, жігіт деген sen сияқты болу керек қой әрдайым. Экран алдындағы барлық қыздар саған риза болып қалған шығар. Жарайды, ендеше English Time айдарына кезек берейік. Ал әңгімемізді содан кейін жалғастырамыз. Hello friends, қалдарың қалай? Әр хабар сайын өздеріне ағылшын тілін үйрететін мен, Бағымай. Достар, өткен хабарымызда не үйреніп едік? Есімізге түсірейікші. Дұрыс айтасыңдар, біз сурет өнерімен байланысты сөздерді үйренген болатынбыз. Айлар, күндер және жыл мезгілдерін ағылшын тілінде қалай айтылатынын білесіңдер ме? Ендеше, бүгін айларды айтып, жазып үйренеміз. Кәне достар, айта қойыңдаршы. bir жылда неше ай бар? Дұрыс айтасыңдар. Bir жылда 12 ай бар. Әр мезгілде 3 айдан, әр айда 4 апта, әр аптада 7 күн бар. Hello Bagmay, how are you? Кешіксем, кешірім сұраймын. Не айтып жатыр едің? Жалғастыра бер, мен қосыламын. Еламан, күз айларын атап шықшы. Күз айлары қыркүйек, қазан, қараша. Не болды? Жайша сұрадың ба? Бүгінгі хабарымызда айлардың ағылшыншасын үйренеміз. О, жақсы болды ғой. Менің ағылшынша аяттарын білуім керек болып жүредім. Алдымен тілімізді жаттықтырып алайық. Ол үшін өткен хабарымыздағы сөздерді қайталаймыз. Мен айтамын, Еламан, сен қайталап отыр, окей? Окей. Алдымен жеміс-жидектердің ағылшыншасын айтайық. Алма – apple, алмұрт – pear, өрік – apricot, сәбіз – carrots, жүзім – grapes, помидор, яғни қызанақ, томато. Міне, бәрін қайталап болсақ, онда бүгінгі тақырыбымызға қарай ауысайық. Достар, сендер қағаз қаламдарын сайлап, дайын отырыңдар. Біз бастаймыз. Қазір күз мезгілі. Сондықтан күз айларынан бастайық. Қыркүйек – септембір, қазан – октобер, қараша – новембер. Ал енді қыс айлары. Желтоқсан – десембер, қаңтар – жануари, ақпан – февруари. Бағымай, ал, көктем айларым, наурыз, сәуір, мамыр, ағылшынша қалай болады? Наурыз, мерч, сәуір, април, мамыр, май. Жаз айлары – маусым, жун, шілде, жули, тамыз, август. Енді бәрін тағы бір қайталап өтейін. Қыркүйек – септембір, қазан. Қазан – октобер, қараша – новембер, желтоқсан – десембер, қаңтар – жануари, ақпан – февруари, наурыз – март, сәуір – апрель, мамыр – май, маусым – жун, шілде – жулай, тамыз – август. Енді бәрін қайталап болсақ, біз сендермен келесі аптаға шейін қоштасамыз. Ағылшын тілін бірге үйренейік. Еламан, Мысан кемпір деген қандай ертегі кейіпкер екен? Одан неге барлық бала қорқады? Соны біліп алайықшы. Мүмкін содан кейін одан қорқуды қоятын шығармын. Мыстан кемпір қазақ ертегілерінің кейіпкері. Ол ер төсті күн астындағы күнекей қыз қаңбақшал аясындағы айбарша сұлу. Алтын сақасында ертегілерінде кездеседі. Ол әрдайым басы кейіпкерлерге жамандық жасауға тырысқанымен, соңында күші тасыған батырлар мен ақылды қыздар оны жеңіп шығады. Атына заты сай мыстанның түрі де өте қорқынышты. Шашы ұзын, жалбыраған, тістері ақсиған, тырнақтары дәу, өткір, киімі алба-жұлба етіп суреттеледі. Жасағаны жамандық, іші тола зұлымдық, айлалы, арам, кейде өтірік аңқау ретінде де көрінеді. Ту қандай қорқынышты еді? Қорқпа, егер сенің және мыстан келсе мен бұлай-бұлай ұрып тастаймын, сосын қорқып қашып кетеді. Күмәнім жоқ. Сен не, менің күшіме сенбейсің бе? Досым-ау, сенің күшіңе сенбегендігім емес. Мыстан кемпір ертегіде ғана кездеседі, ол мұнда келе қоймас. Мен соған күлдім. А, сонда да, сен саған біреу тисе, маған айт, мен. Ісі мен болсын. Жарайды. Ендеше ендігі кезекті жастардың айдарына берейік. Достар, біздің қонақжай студиямызға қонақтар келді. Олардың аттары Жанет пен Жаня. Сәлем, қош келдіңдер. Ал мен сендермен жақынырақ танысып алайық. Сәлем, менің есімім Жанет. Мен билегенді және ән айтқанды өте қатты ұнатамын. Сәлем, менің атым Жаня. Мен өзімнің құрбылармен билегенді ұнатамын. Керемет. Ал енді маған айтыңдаршы, сендердің есімдеріңді кім қойды? Менің есімімді тұңғыш туған әпкем қойған. Ал менің есімімді анам қойған. Есімдерің қандай мағына береді? Менің есімім Жаным, Жансәулем деген мағына береді. Ал менің есімім француз тілінде алынған. Жанетті, ал оны қазақ тіліне аударғанда Жанет, жан дүние деген мағынаны білдіреді. Керемет! Ал сендердің есімдерің өздеріңе ұнай ма? Әрине. Әлбетте ұнайды. Ал сендер нешедесіңдер? Менің жасым 10-да. Менің жасым 8-де. Керемет. Қай мектепте оқисыңдар? Мен 38-ші орта мектебінде оқимын. Ал мен Нарғозы Данаев атындағы номер 51-ші орта мектепте оқимын. Керемет. Ал сендерге ертегінің ұнай ма? Әрине. Ұнайды. Бәрекелді. Маған да өте қатты ұнайды. Сендер ол жақтағы мыстан кемпірден қорықпайсыңдар ма? Қорықпаймын. Қорықпаймын. Ал мен қатты қорқамын. Жарайды. Ары қарай жалғастырайық. Қандай ертегілерді білесіңдер? Мен Күлше қыз және Ақшақар мен Жеті гном. Мен болсам бауырсақ, мақтағыз, алтын балық деген ертегілерді білемін. Өте көп ертегілерді біледі екенсіңдер. Ал біздің өзіміздің студиямызға келген қонақтармен ойын ойнайтын бір дәстүріміз бар. Ол ойынның шарты бойынша мен сендерге жаңылтпаш айтамын. Ал сендер соны жаңылмай қайталап берулерің керек. Келісесіңдер ме? Әрине келісеміз. Әрине. Олай болса бастаймын. Хәкім қаташып отыр, қаташып шатасып отыр. Хәкім қаташып отыр, қаташып шатасып отыр. Хәкім қаташып отыр, қаташып шатасып отыр. Тамаша, келесі жаңылтпаш бұдан да күрделі, мұқият болыңдар. Шабысты ат шал шапыс, шал шапса ал шапыс. Шабысты ат шал шапыс, шал шапса ал шапыс. Шабысты ат шал шапыс, шал шапса ал шапыс. Бәрекелді, жарайсыңдар. Жақсы айтып шықтыңдар. Есте сақтау қабілеттерің керемет екен. Ал енді мен сендерге тағы да бір жаңылтпаш айтып жіберейін, соны да қайталап көрсеңдер. Асан бақша жақтан ақсабақ асқабақ әкелді, басқа жақтан басқарақ асқабақ әкелді. Асан бақша жақтан ақсабақ асқабақ әкелді, басқа жақтан басқарақ асқабақ әкелді. Асан бақша жақтан ақсабақ асқабақ әкелді, басқа жақтан басқарақ асқабақ әкелді. Тамаша, жарайсыңдар, өте керемет. Ал енді бізге келген қонақтарымыз Konakka diye geledim bu studiyaga. Al endi senlerden bizge qanday konakka gelening var? Bizge başqa da kelgan qonaqlar özleri bi-biledi, an aytadi, sütüp önelerini ortaga saladi. Al senlerden qanday konakka gelening var? Mening bilew konakka gadetim var. Bugungi kunga an o'rindayman. Tamasha do'stlar, endişe bizdi. Konaklarımızın anı men beyni gezek bereyik. Baskala karama, akudan almaysın, önelim dolanma, gülü versem almaysın, usulay bolanma. Şerigim ayıksın, sezindi bağala, sen mağan layıksın, baskala karama, akudan almaysın, önelim dolanma, gülü versem almaysın, usulay bolanma. Şerigim ayıksın, sezindi bağala, sen mağan layıksın, baskala karama, akudan almaysın. Көрдің бе? Мысан кейін бір қанша рет жеңілсе де, зымияндығын қоймайды. Бірақ бізде онымен күресе береміз, себебі күштіміз ғой, я? Дұрыс айтасың, Еламан. Егер Мысан кейін бір болмаса, ертегімізде мұндай қызық болмас еді ғой. Ертегіні айтатын әжелеріміз аман болсын. Және достар, сендер де аман болыңдар. Сау болыңдар, достар!